Assalamu alaikum, ardақ тағайын, әдеттегі дейсенбілік кешкілік эфирде Sport Time бағдарламасы қараша айының 7-сі мен 12-сі аралығында Орал қаласында бадминтоннан жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының чемпионаты ұйымдастырылды. Жайық жерінде жалауын көтерген жарысқа еліміздің әр аймағынан 100-ге жуық спортшы қатысты. Бәсібейік бәсекенің ашылу салтанатында ұйымдастырушылар сөз сөйлеп, Оралдағы біріншіліктің маңыздылығына тоқталды. Олардың айтуынша бұл биылғы жылдағы ең соңғы сайыс. 7 команда қатысып отыр. Қостанай облысы, Қарағанды облысы, Алматы облысы, Ақмола облысы, Шымкент қаласы, Батыс Қазақстан облысы және Маңғыстау облысы. Бізде бадминтон деңгейі жылда өсіп келатыр. Мына 2011 жылдарының жасөспірімдер арасында біз өзі былтыр чемпион болдық. Тарихи деректерге көз жүгіртсек, бұл ойын Үндістанда ойлап табылған. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Ұлыбританияда танымалдылыққа ие болады. Ең алғашқы ресми жарыс бадминтон қаласында ұйымдастырылған. Шапшаңдық пен ептілікті, мергендік пен төзімділікті талап ететін спорт түрінің атауы осылай шыққан. Оралдағы ел біріншілігінде қатысушылар командалық, жұптық және жекелей сайыстар бойынша сынға түсті. Мені осы спортқа әкем алып келді. Бапкерім Толкачева Наталья Владимировна, және де Климент Андрей Валерьевич. Республикалық деңгейге жету үшін 6 жыл қатысып отырмын. Осы кезге шейін республикадан жеке санатта 3-ші орын алдым, командадан 1-ші орын алдық, және де парный санатта 2-ші орын алдым. Бадминтон маған өте пайдалы болып шығады. Өткені ол көзге пайдалы, және де бізде көп қимыл жасаймыз, сондықтан да пайдалы, және де төзімділік пайдалы. Жекілік санат оңай, парный санатта өзің қасындағы досыңды білу керексің қандай екен. Қарсыласты ұту үшін тактика керек. Ел біріншілігінде жерлестеріміз тамаша ойын өрнегін көрсете білді. 5 алтын, 3 қола медаль жеңіп алып, Батыс Қазақстан облысы жалпы командалық есепте топ жарды. Мемлекеттік сыйлықтың иегері, Қазақстанның халық жазушысы, ақын Қадыр Мырзалины еске алуға арналған 9-мұнарлық турнирі биыл 3-ші мәрте ұйымдастырылды. Сайыстың ашылу салтанаты қарымды қаламгердің есімін иеленген мәдениет және өнер орталығында өткізілді. Оның да өзіндік мәні бар дейді жарыстың бас төрешісі. Бұл жарысқа қазір 110 оқушы қатысып жатыр. Енді осы 3-ші жыл өтіп тұр ғой, соның ішінде аз болып тұр. Атырау облысы келіп жатыр. Енді төрешілердің өздерінің дәрежесі бойынша жаңағы төрешілік етеді, әділді өтеді, бәрі де әділ өтеді ғой. 9-мұнарлық ойынның өзі де әділеттікті кәдімгі көрсетіп тұратын ойын ғой. Сондықтан енді жақсы деңгейде өтеді деген сенімдеміз. Бір жағынан енді басқа облыстар келіп, осы мына біздің ақынымызды, халық жазушысы, атақты адамды қолдап жаңағы насихаттау өзіміздің міндетіміз ғой, насихаттау. Сондықтан басқа облыстар келіп қатысқандарын жақсы көрер едік. Шақыру жібердік, бірақ көбі келе алмай отыр. Өйткені бұл жарысымыздың қолдаушылардан нашар болып тұр. Бұндай жарысқа қолдаушылар көп болу керек. Өйткені бұл балдарды тәрбиелеудегі ең бір үлкен себебі бар, үлкен бір маңызды жарыстардың. Бұл жай жарыс емес, бұл бала тәрбиелеу, балаларға жаңағы ағамыздың шығармашылығын таныстыру. Оны орталыққа келіп, неге орталыққа келіп отырмыз? Жаңа балдар музейін қарап жатыр, суреттерін қарап жатыр. Соның өзі мысалға адамға бір әсер етеді, оқушыларға әсер етеді. Тек қана осы мына Қадыр Мырзалы орталығы емес, тек қана мына біздің 9-мұнарлық федерациясы емес, басқа да адамдар осы жерге жаңағы қосылып, осы турнирімізді осылай өткізейікші, осындай сый сияпат жаңағы әзірлейікші деген ойлары, істері болу керек. Негізінен енді жарыс өтіп тұрады ғой, бірақ осындай бір қолдау болса деген
үлкен бір үмітіміз бар. Жарыс жарысымен, бірақ біздің халқымыздың құндылықтары әрқашанда жоғары деңгейде тұру керек. Тарихын тереңнен алатын тоғызқұмалақ ойыны адамның таным көкжиегін кеңітеді. Әсіресе жасөспірімдер үшін өте пайдалы. Ұлттық құндылығымызға құмартып өскен өреннің өресі биік, өмірге деген көзқарасы бөлек болады. Спорттық тұрғыдан алсақ, әрбір жарыс шеберлікті шыңдауға көмектеседі. Тәжірибе толысқан сайын өзіңе деген сенімділік те арта түседі. Бұл сала мамандарының пікірі. Мемлекет жаттықтырушы тоғызқұмалақтан Дәулет Сақалиұлы Әбдікәрімовтің идеясы болған. Кезінде ол кісі Батыс Қазақстан облысының аға жаттықтырушысы болған кезде осы қадыр орталығымен бірлесіп отырып ұйымдастырған еді. Сол дәстүрді біздер жалғастырып келатырмыз. Облысымыздың құрамасын барын қостық. Қазақта жақсы сөз бар ғой, бақшама бапшама деп. Енді бұйырғанын көреміз. Биыл жасөспірімдер құрамасы, жастар құрамасы, ересектер құрамасы, жалпы Батыс Қазақстан облысының құрама командасы ауыз толтырып айтарлықтай жетістікке жеттік. Ересектер арасында әлем чемпионын шығардық. Одан қала берді оқушылар арасында әлем чемпионы, Азия жүлдегерлері шықты. Қазақстан Республикасының чемпиондары мен жүлдегерлері шықты. Бір сөзбен айтқанда, осы жарысқа дүбірлі додаларда дараланып жүрген өңіріміздегі барлық мықты ойыншылар қатысты. Атырау облысының құрамасы да осал емес. Бұл өз кезегінде бәсекенің бәсін биіктетіп, үздіктердің үздігін анықтауға мүмкіндік берді. Турнирде бақ сынағандардың бірі оқушылар арасында әлем чемпионы атанған Самира Оразмұхамбет. Жалпы тоғызқұмалаққа 2015 жылдан бері қатысып келе жатырмын. Және де Қазақстан Республикасындағы алғашқы жетістіктерім 2018 жылы жасөспірімдер арасындағы Қазақстан Республикасында 3-ші орынға ие болдым. Және де осы жақында өткен ең соңғы нәтижем Алматы қаласында өткен оқушылар арасындағы әлем чемпионаты. Сонда жүлделі 1-ші орын алдым. Логикаға жақсы, математикаға жақсы, және де тоғызқұмалақтың ең басты несі, фишкасы ол алдын ала ходтарды ойлау. Сол арқылы біз 30-қа жете аламыз. Кез келген спорт түрі үнемі дайындықты қажет етеді. Егер жаттығуды жүйелі жүргізбесең, чемпиондықты сақтап қалу қиын. Бұл жерде психологиялық әзірліктің де маңызы ерекше. Білікті бапкерлер шәкірттерінің босаңсып кетуіне жол бермейді. Екі жасты категорияда өтіп жатыр жарысымыз. Біреуі 11 жасқа дейінгі, екіншісі, яғни олар жасөспірімдер категориясы, екіншісі 17 жасқа дейінгі жастар категориясы болып. Швейцар жүйесімен жасөспірімдерге 9 тур, 9 ойын болады, жастарға 7 тур, 7 ойын болады. Негізгі мақсат мына өзіміздің спортшыларымыздың деңгейін көтеру. Аудандарымыз бар, басқа қалаға жарысқа шыға алмайтын. Сол аудандарымызға мотивация болсын, яғни алғары жұмыс жасасын деп жергілікті жерде келу оңай Орал қаласынан, сондықтан осы жергілікті жерде өткізіп жатырмыз. Жыл сайын өтетін жарыстардың тізімі, яғни халықаралық жарыстарымыз бар, чемпионат қазақстандарымыз бар, және бұдан басқа әр облыста өзінің жергілікті турнирлары бар осындай. Сол әр облыстың жаттықтырушылары өздері қай турнирге баратындарын, яғни өздерінің жоспарларына сәйкес жұмыс жасайды енді. Алдын ала хабарланды, жіберілді барлығы. Спорт басқармасының арнайы дипломмен және медальдармен марапатталады бұл жерде. Ақшалай жүлде қоры жоқ. Жыл аяғында енді бізде екі жарысымыз қалды. Яғни осы қараша айында өтетін жастар мен жасөспірімдер арасында командалық чемпионатымыз бар Петропавл қаласында. Одан кейін желтоқсан айында 4 мен 12 желтоқсанда Ақтөбе қаласында әйелдер арасында командалық чемпионатымыз. Екі чемпионатымыз қалды жыл соңында қорытындылайды. Қайыржанов Асет деген спортшымыз қола жүлдегер атанды ерлер арасында. Ал Ерниязов Ализа ол да қола жүлдеге ие болды. Азия чемпионатына Моңғолия елінде өтті. Сол Азия чемпионаты ересектерден сол жетістігіміз осы жылға. Азия чемпионаты мен әлем чемпионаты екі жылда бір өткізілгендіктен бізде негізгі дода солар. Қайткенде жүлде алуымыз керек. Одан кейін бізде әйелдер арасында және ерлер арасында командалық чемпионат бар. Сол чемпионаттан бірінші екінші орын алу негізгі мақсатты, өйткені ол жерде бірінші екінші орын алған командаларға спорт шебері атағы беріледі, яғни кандидат мастер спорта атағы барлар спорт шебері ие болады. Бүгін жарыста 8 төреші.
Ол 8 төреші бізде республикалық жарыстарда орын алып, жаңа спортшы болып жүрген спортшыларымыз қазіргі уақытта жаттықтырушы болып жұмыс жасап жатырған спортшыларымыз бар және спорт ардагерлеріміз бар. Бас төреші Тастайбеков Айтбай Қалмышұлы, одан кейін бас хатшы Ерниязова Ализа, аға төреші өзім Сағынбаев жарысқан. Тоғызқұмалақтың ойнау ерекшеліктері, өздерінің тактикалық тәсілдері, яғни спортшы немесе жаңа жаттықтырушыларды одан әрі дамыту мақсатында мына Қызылорда облысының спортшысы Далиев Әселдің кітаптары қазіргі уақытта өте көп шығып жатыр жылдан жылға. Яғни ол жерде барлық тоғызқұмалаққа қатысты дүниенің барлығы қамтылған кітаптарында. Жерлесіміз талай жарыста жеңімпаз атанған мықты спортшы. Бүгінде Бөрлі ауданы командасының аға жаттықтырушысы Сайлан Матиловтың кітаптары да кеңінен таралды. Мұндай оқулықтар тоғызқұмалақтың қыр-сырын меңгеремін деген кез келген адам үшін өте пайдалы. Құрыжығым бар, тоғызқұмалақ соны өткізіп отырым. Сол оны құшақ келдім. Сол жаңа екі қыз, сосын 8 ер бала. Қайырлы сайлау деген Алматыға жас өтпен арасында қатысты. Сосын біреу Хамит Абдул деген бар. Ол үшінші орын алды жас өтпендер арасында. Не, сосын бар екі оқушым бар. Не, жаңа қалада открытый, сол ашық республикалық турнир болды. Соған жаңа Ақтөбе облысы қатысты, сосын және де Атырау қатысты. Содан төрт оқушы алып бар. Екеуі мест алған сол. Екеуі бар Асқар Дияс пен Асқар Кемел деген екі ағайындылар. Сол қалғандар бірінші кел, мына Қадыр Мырзалиге үшінші рет болып отырсыз, біз бірінші рет келіп отырық. Біздің мақсат енді бірінші әлгі деңгейімізді көтеріп, жақсы ойын көрсетіп, сосын енді неге қарап, өзінің ыңғайына қарап, жүлдері алсақ деп ойлап тұрық енді. Біздің тек Бөкей ордада не спорт мектептен қалған жерлер көп көңіл бөлмейді. Шын айтсақ, ауданнан өтпейді. Сосын аудандық жарыстарда бізде тоғызқұмалақтан өтпейді. Жаңа шашқа шахматтардан өтеді де, тоғызқұмалақтан тек областьныйға мен алып келемін. Алматыға барғанда ағаштақта бесдеск алып келдім өз ақшама. Қазір соның несімен ойнап үйрендім. Ағаштақтағы жақсы қазір. Санауға да ыңғайлы. Ыңғайлы сосын. Жарыста да келем көбінше жасөспірімдер арасында осындай немен өтеді ғой. Ал жаңа қалада ұлттық ойынға деген көзқарас өте жақсы. Аталмыш ауданның аға жаттықтырушысы Қайрат Шәутеновтің шәкірттері әртүрлі жарыстарға жиі барып тұрады. Соның нәтижесінде жоғары жетістіктерге жетіп жүр. Бұл турнирден де күтеріміз көп дейді білікті бапкер. Енді бұл жарысқа біздер өте жақсы тыңғылықты дайындықпен келдік. Бұл жарысқа өзіміздің ауданымыздың беткеұстар ең мықты деген үздік спортшыларын әкелген болатынбыз. Олардың ішінде Азия чемпионатының жүлдегерлері де бар. Жастар, жасөспірімдер арасындағы чемпионаттың жеңімпаздарында әкелген болатынбыз. Енді жарыс соңында белгілі болады. Биылғы 2023 жыл жаңа қала ауданы үшін өте сәтті жыл болды. Ауданымыздың тарихы бойынша тұңғыш рет Азия чемпионатының жүлдегерлер қатарынан көріндік. Қазір өте жақсы қарқында дамуда ауданымыз. Алда Азия әлем чемпионаттары келе жатыр келесі жылы. Соған тыңғылықты жақсы дайындалу, биылғы жылды жақсы қорытындылау жоспарымыз. Бұл жарыстың пайдасы өте зор. Себебі бұл жарыс мысалы үшін Астана, Алматы, тағы басқа қалаларда өткізілетін болса да біз баратын едік. Бұл енді өзіміздің жерімізде болып жатқасын көптеген аудандардан келді осы Батыс Қазақстан облысын. Бізде сол жыл сайын қалмай биыл үшінші рет келіп отырған жайымыз бар. Енді үмітіміз зор. Осындай жарыстар, турнирлер көп болса, мына жаңадан шұғылданып жүрген спортшылардың деңгейін көтерілуіне және де көптеген тәжірибе жинақтауға көмегін тигізеді. Турнир қорытындысында 11 жас қыздар арасында Бәйтерек ауданының намысын қорғаған Мөлдір Батулина жеңімпаз атанды. Екінші орынға Бөрлілік Махназ Алмас ие болды. Тоғызқұмалақпен айналысып жүргеніме бір жылдай болып қалды. Жарыс жақсы өтті, қарсыластарым өте мықты. Мен тоғызқұмалақ ойнағанды өзімді еркін, жақсы сезінемін. Маған өте қатты ұнайды. Осындай жарыстар тәжірибе жинауға көмектеседі. Үшінші орынды тағы бір Бөрлілік Саида Тудақонова мен атыраулық Мейірім Төленді иеленді. Мен бапкерім Айнагүл апай. Тоғызқұмалақ математикаға жақсы, тез ойлануға жақсы. Былтыр осы жарысқа қатыстым, үшінші орынды алдым. 11 жас ұлдар арасында Орал қаласының ойыншысы
Нұрдәулет Мақсотұлына теңгелер ешкім болмады. 17 жас қыздар арасында оралдық Альбина Ешмұхан топ жарды. Дәл осы жас ерекшелігінде ұлдар бойынша Бөрлі ауданынан келген Абылай Мәметан Тұғырдың ең биік сатысына көтерілді. Тозмақ айналысыма шамамен 6-7 жыл болды. Тозмақ болды, стратегия ойын. Осы жасқа қарсыластар өте жақсы дайындап келген. Ойындар өте тартысты, әдемі ойындар болды. Әсіресе осы соңғы ойынаған ойыным. Осы нәтижеге мені осы жасты бірінші орынға алып келген ойыным. Тозмақ адамның логикасын және математикасын дамытады. Сондықтан мен оқушыларға, жасөспірімдерге бұл спортты мен айналысуға кеңес беремін. Қорытынды келетін болсақ, көптеген жүлдегерлер алды Орал қаласы. Бөрлі ауданы бір чемпион алды. Шанғалы ауданы бірнеше жүлдегер алды. Енді Атырау облысынан да жүлдегерлер бар. Енді деңгейін айтатын болсақ, бұл жерде қазір спорт шеберлері қатысып отыр. Соның өзі есептесек, 17 жасқа дейін біздің әлем чемпионатына қатысқан, Азия чемпионатына қатысқан оқушыларымыз қатысып отыр. Соның өзі осы турнирлеріміздің деңгейінің жоғары екенін болып көрінеді. Және ашылу салтанатын сол Қадыр Мырза ағамыздың орталығында өткізіп, жаңағы балдар музейге кіріп, ағайдың шығармашылығымен, жұмыстарымен танысып, бірталай-бірталай ақпараттар алып жатыр. Енді мектепте де негізінен сабағында оқиды ғой, бірақ мынау жақын кәдімгі өздері көздерімен көргенде, мысалы киімдерін көріп, жаңа бір уақытта бір жаттықтырушылар айтып жатыр, тап осы киіммен мен біздің ауылға келіп еді сол кісі деп. Қадыр Мырза ағамыздың өлеңдері әр жерде тамаша таратылған, оны бәрі көбі білет. Өте жоғары деңгейдегі спорт деп есептер едім мен қазір. Біздер қай чемпионатқа барсақ та, құрғанда бір-екі жүлде бір чемпион алып келіп жатырмыз. Жас өспірімдер болсын, жастар болсын, үлкендер болсын, жаңағы ардагерлер болсын, бәріне де. Енді осы біздің облысымызда 85-ші жылдан бері 9-балақ жаңа дамытып келатыр. Соның бір енді сол уақытта бастаған адамдардың бірі мен боламын. Сол уақыттан бері біздің 9-балақтың деңгейі қазір өте жоғары. Қызыға-қызыға келеді. Басқа облыстардың ойыншылары, мысалы Атырау облысы неге келіп отыр? Олар осы біздің ойыншылармен ойнап, жаңағы шеберліктерін арттырып, солай тәжірибе алмасып деген сондай мен келіп отыр көбі. Жарыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлерден бөлек жақсы ойын өрнегін көрсеткендер де ұйымдастырушылар тарапынан марапатталды. Алда болатын жоғары деңгейлі жарыстарда жерлестеріміз тағы да жарқын жеңістермен қуантады деп сенеміз. Мінекей ардақты ағайын, хабарымыздың бүгінгі шығарымы осындай болды. Келер сенбінің кешінде кездескенше, ұмытпайық, спортпен шұғылданайық, сонда сергек жүреміз.